Баракбай туралы деректерді Мағжанның жазбаларынан ғана кездестіреміз. Онда Аққошқар сайдалы асында болған бәйгеде Баракбайға Аканның тілі тиіп, сол үшін кектенген Баракбай Сағынайдың асында құлагерді өлтірді делінеді. Бірақ өзге деректердің барлығында құлагерді өлтірген адам ретінде Батыраштың баласы Жүніс көрсетілген. Ғабиден Мұстафинде 1971 жылы Қарағандыға барып, Батыраштың туыстарымен әңгімелеседі. Оның немерелері де құлагерге аталарының жұмсауымен Жүністің айбалта сермегенін растаған. Сол Аққошқар сайдалының асында Батыраш Ақанмен кездесіп, ата дәстүрмен құлагерге қолқа салады. Орнына көк тұйғын сынды жүйрігімен Алтайдың сұлу қызын қалынсыз беретінін айтады. Ақан, аттың иесі атығай, қарауыл ғой, еліңмен ақылда сайын дейді. Тағы бір кездескенде Батыраш жауабын сұрайды. Ақанның бере алмайтынын естігенде күйіп кеткен ол жалғыз ұлы Жүніске. Мына қарауылдың екі рет алдаған ызасы өтті. Менен туған ұл екенін рас болса, құлагер Көкшетауға қайтып бармайтын болсын депті. Мұндай деректі жазушы Жайық Бектұровқа Батыраштың інісі Қотыраштың қызы Төкіш деген кісі айтып берген. Ілияс Жансүгіровте серінің елін аралап, талай көне көз қарттармен сөйлесіп 1931 жылы Жазушылар одағында баяндама жасайды. Оның да құлагерді Батыраштың өлтіргеніне көзі жеткен және бұл оқиға қаламгердің құлагер поэмасында көрініс тапты. Соған қарағанда Баракбайдан көрі Батыраштың өлтіргендігі шындыққа саятын секілді. Ал Баракбайдың бір әңгімеге бола құлагерді өлтіру мүмкін емес деп ойлаймын. Жұрт жүйрік аттың күйігі жаман болады деп жатады. Ал Батыраштың сәйгүлік аттары көп болған. Ел аузындағы деректерде Батыраштың жақсының қадірін білген көшелі дала шонжары болғандығы айтылады. Тіпті қуғын көрген атақты ақын әрі композитор Мәди Бәпейұлын Батыраш арнайы шақырып, құрметтеп, қошеметтеп қонақ еткен деген әңгіме де бар. Өтініш, біліп жүремге жазыласыздар ма? Осы видеоға лайк бассаңыздар, сіз біздің еңбекті қолдап кетті деген сөз. Біліп жүрегіңізге жазылыңыз, лайк басыңыз.